Аллаға тәуекел ету. Тәуекелдің мәні. Тәуекел тыныштықсыз уайым және уайымсыз тыныштық. Бұл молшылыққа да, жоқшылыққа да бірдей қарау дегенді білдіреді. Тағдырыңды титтейді күмәнданбай Аллаға тапсырып, толықтай сенім арт. Сонда жүрегіңде тыныштық орнайды және ол ешқашан бұзылмайды. Ал егер Алла Тағала иманыңның кемелдігімен құлшылықтарыңды орындауға қатысты сенің жүрегіңе алаңдаушылық болатса, Алланың қалауы болмайынша жүрегің тыныштық таппайтын болады. Ғалымдар тәуекел ұғымына көптеген анықтамалар берді. Тәуекел Алланың бұйрығына мойынсұнып қабылдау, жүректің Алламен үнемі байланысты болуы және жеткілікті ризыққа қанағаттану. Тәуекел нәпсіңнің ойлаған істерін жоспарлаудан бас тарту. Тәуекел Алла Тағаладан үміт ету және адамдардың қолындағына қызықпау. Тәуекел әр нәрседе Алла Тағалаға қанағат ету және оған сүйену. Джебрил періште былай дейді: тәуекел адамдардан үміт үзу және Алланың кез келген жаратылысы саған зиян да, пайда да бере алмайтын, бір нәрсені бере де, кедергі де бола алмайтынын түсіну. Тәуекелдің шарты жүректің Алладан басқа бар нәрседен теріс бұрылуы. Тәуекел пайғамбарлардың қасиеті, оларға Алладан салауат болсын. Ағыну Ибрахим пайғамбардың алейхиссалам қасиеті. Әр нәрседе Аллаға арқа сүйеу пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның қасиеті. Тәуекелшіл адам анасының омырауынан басқа ештеңені қаламайтын емшектегі бала сияқты. Тәуекел еткен адам да дәл солай ұлы Раббысына ғана жүгінеді. Аллаға тәуекел етудің белгілері. Алла Тағалаға тәуекел еткен адамды оның ерекшелігінен тануға болады. Біріншіден, ол ешкімнен ештеңе сұрамау керек. Адамдардан ештеңе сұрамай, бергеннің қолын қайтармай және олардан келгенді қолда ұстамау. Мүминнің ең жақсы күйі Алла Тағаланың алдында өлікті жуған адамның алдында жатқан мәйіттей болу. Өйткені өлген адам ешбір қимыл жасамайды, шара қолданбайды. Жоспарлауды тоқтатып, Алланың таңдауына толықтай сенім арт. Өйткені сенің нәпсің үшін болмай тұрып, Алла Тағала сен үшін болғанын білесің. Алла сені жаратудан бұрын қандай болса, өлгеннен кейін де сондай болады. Адамдарды қиындықтан құтқару бұл мүриттер мен кемел адамдардың қызмет өлшемі. Материалдық дене қалай таразыланса, адамдардың күйлері мен қасиеттері де таразыланып бағаланады. Күнкөріс қамын ойлама. Алла Тағала сені тумай тұрып сен үшін болды. Туылғаннан кейін сені қалай ұмытсын? Сен үшін басқаның жасап жатқанына алаңдамай-ақ қой. Бишр әл-Хафи Құдысыр былай дейді: кейбір адамдар Аллаға тәуекел етемін деп өтірік айтады. Егер олар Аллаға тәуекел етсе, Алланың оларға жасаған әрбір ісіне риза болар еді. Себептерден ұстану тәуекелге қайшы емес. Тәуекел ету пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалам мінезі, ал еңбекпен нәпақа табу оның жолы сүннет. Кімде пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалам мінез құлқы болса, оның сүннетін тастап кетпесін. Кімде-кім өзін-өзі қамтамасыз ету үшін амал жасауды айыптаса, пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалам сүннетін айыптағаны. Кімде-кім тәуекелді жоққа шығарса, иманы зиянға ұшырайды. Тәуекелдің ордасы жүрек екенін ұмытпаңыз. Адамның физикалық белсенділігі оның жүрегіндегі тәуекелге кедергі келтіре алмайды. Сахаба Әнес ибн Маликтен радиаллаху анху риуаят етілді. Бір адам пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалам келіп: "Уа Алланың елшісі саллаллаху алейхи вассалам, Аллаға тәуекел етіп түйемді қоя берейін бе?" деп сұрады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам түйеңді байлап, сосын Аллаға тәуекел ет деп жауап берді. Ибрахим әл-Хауас Құдысыр тәуекел етушілердің бірі болатын. Алайда ол ешқашан жіп, ине, қайшы және су құятын ыдысын тастамаған. Сіз су құятын ыдысы, ине жібі жоқ мүритті көрсеңіз, оның намазға толық дайындығына сенбеңіз дейді. Тәуекел ету себептерді пайдаланудан бас тарту және амалда ақылға қонымсыз әрекет жасау дегенді білдірмейді. Керісінше, ақылды адам өз істерінде сақтық танытып, байқап, өз мақсаттарын жүзеге асыру үшін адамдар жиі қолданатын құралдар мен себептерді іздеуі керек. Басқаша айтқанда, тәуекелдің мақсаты жақсы мақсаттарға жету үшін құралдар мен себептерді пайдаланудан бас тартпау. Дегенмен, шынайы мумин өз жоспарларын жүзеге асыру үшін адамдардан алғандарына сенім артпайды. Демек, тәуекел шынайы иманнан туындайтын нәрсе. Сондықтан тәуекел болмаса, иман да болмайды. Өйткені иман Алланың бір екенін мойындау және барлық болып жатқан нәрсенің одан екенін ұғыну. Ал кімде-кім Алладан басқа біреуге немесе бір нәрсеге сүйенсе, ол қанша айтса да шын мәнінде Алланың бір екенін толық мойындамайды. Адамды тәуекелге жетелейтін дәрі мына 5 нәрсе. Біріншісі, Алла Тағала сіздің жағдайыңызды өте жақсы білетін, ешқашан ұмытпау.
Екіншісі Алла Тағаланың құдіретінің кемелдігіне толық сенімділік. Үшіншісі Алланың ұмытшақтық пен қателесуден пәк екендігіне сенімділік. Төртінші жаратушының өз уәделерін орындамаудан пәк екеніне нық сенім. Бесінші жаратушының аса жомарттық екеніне, оның бізге қажет нәрсенің барлығын біздің сұрауымсыз беретініне деген сенім. Тәуекелге қатысты алтын сөздер. Тәуекелдің мәнін түсіндіретін сөздер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кімде-кім адамдардың ең күштісі болғысы келсе, Аллаға тәуекел етсін дейді. Яхия ибн Муаздан құдсирух адамды қашан Аллаға тәуекел етті деп айтуға болады деп сұралды. Ол қолдаушы, қорғаушы ретінде Алладан разы болған кезде деп жауап берді. Ибн Атайылладан құдсирух тәуекелдің мәні туралы сұралғанда, ол былай деп жауап берді: қаншалықты қажет болса да себептерге арқа сүймеу, себептерден ұстанса да Аллаға тәуекел тыныштығы деп аталатын ақиқаттан алыстамау. Әбу Хатам әс-Сижистани құдсирух былай деді. Әбу Тураб ән-Нахшаби құдсирух айтқандай, тәуекелдің шарты Алланың алдында денемен шынайы құлдықты орындау, жүректің Алламен үнемі байланыста болуы, жеткілікті ризық несібеге қанағаттану, нығметке шүкіршілік ету және жоққа сабыр ету. Зуннун әл-Мисри құдсирух былай дейді. Тәуекел өзіне бір нәрсені таңдаудан бас тарту, өз ойы бойынша өзіне ең қолайлысын таңдаудан бас тарту және толығымен Аллаға тапсыру, және өз күшіне емес Аллаға сену, және Алла Тағала оның барлық жағдайын білетінін және көретінін ұмытпау. Сондай-ақ тәуекел рызыққа қатысты уайымдарды бір күнге қысқарту, яғни үлкен жоспарлар жасамау және ертеңгі күнді ойламау деп айтылды. Сахл ибн Абдулла құдсирух былай дейді. Тәуекел Алланың қалауымен бірге болу. Сондай-ақ тәуекел мүминдердің қасиеті, толық мойынсыну әулиелердің қасиеті, ал барлық нәрсені Аллаға тапсыру, барлық нәрсе тек Алладан деп білетін Аллаға жақын құлдардың қасиеті. Демек, тәуекел қарапайым мұсылманның қасиеті, тәслим Алланың таңдаулы құлдарының қасиеті, тафуиз Алланың таңдаулы құлдарының ішіндегі таңдаулыларының қасиеті. Зуннун әл-Мисри құдсирух былай дейді. Тәуекел адамның жүрегін Алла Тағаладан басқа барлық нәрселерден тазарту және амалдар мен себептерге үміттенбеу. Бір адам бұл сөзді ашып түсіндіруін сұрағанда, ол былай деді. Бұл нәпсінің Аллаға толық бағынуы және оның илахи сипаттарға ұмтылу құмарлығынан тазарту. Әбу Абдулла әл-Хуршиден құдсирух тәуекел туралы сұралғанда, ол бұл барлық жағдайда құлдың Алла Тағаламен байланысы деп жауап берді. Бір ғалымнан тәуекел деген не деп сұралғанда, ол өзіне келетін барлық нәрсенің Алла Тағаладан келетінін түсіну деп жауап берді. Сондай-ақ былай делінді. Тәуекел етудің 3 дәрежесі бар. Тәуекел мойынсыну және Аллаға тапсыру. Тәуекел еткен Тәңірдің уәдесінде тыныштық табады. Мойынсынушы Алланың оның жағдайын білгеніне риза болды. Мойынсынушы Алланың оның жағдайын білгеніне риза болады. Ал Аллаға толықтай арқа сүйген, оның жазған тағдырына риза болады делінген. Әбу Дарда радиаллаху анху былай дейді. Иманның шыңы ықылас, тәуекел және ұлы һәм мәртебелі Раббысына толық мойынсыну. Ғалымдардың бірі, Алла Тағала саған бір нәрседе таңдау мүмкіндігін берсе, таңдаудан сақ бол. Өз таңдауынан бас тартып, жаратқан иеңнің таңдауына жүгін. Өйткені ол істің соңы не болатынын білмейсің. Тәуратта Раббысына тәуекел етпей, өзі сияқты адамға арқа сүйген адам Алланың мейірімінен мақрұм деп айтылған. Ғұламалар кімде-кім Аллаға тәуекел етіп, одан жәрдем сұраса, Раббысы адамдарды оған мұқтаж етіп, оның тілінен хикмет төгіледі дейді. Бір кісі Әбу Язидтен құдсирух тәуекел деген не деп сұрады. Ол, бұл туралы өзің не айтар едің дейді. Сұрақ қоюшы, достарымыз айтады, тәуекел деген оң мен солың жыртқыш аңдар мен үлкен жыландарға толы болса да, мұның сені мүлде мазаламауы деп дейді. Сонда Әбу Язид сөзін былай жалғайды. Иә, бұл шындыққа жақын анықтама. Дегенмен дұрысы мынадай. Егер жәннат тұрғындарының нығметке бөленуі мен тозақлардың азапқа ұшырауында сен үшін айырмашылық болмаса, сенің толық тәуекел етпегенің. Әбу Бәкір әл-Варрақ құдсирух егер сұраншақтан оның әке-шешесі кім екенін сұраса, ол Алланың алдын ала белгіленген тағдырына күмән келтірушілік деп жауап берер еді. Кәсібің қандай деп сұраса, ол қор болу деп жауап береді. Ал нәтижең қандай болады деп сұраса, ол айырылу деп жауап берер еді, дейді. Шейх әш-Шазали құдсирух егер адамда осы 15 қасиеттің ең болмағанда біреуі болмаса, онда оның иманы толық болмағаны, Алланың әміріне мойынсыну, оның үкіміне разы болу, бәрін жаратушыға тапсыру,
Аллаға тәуекел ету және басына апат келген алғашқы сәтте сабырлық қылу. Шаһарлардан ақша табудан үміттеріңді үзіп, Аллаға тәуекел етіңдер деп айтылды. Тәуекел етудің артықшылығы. Алланың алдына тәуекел етуден асқан дәреже жоқ. Алла тағалаға тәуекел етіп, оның шешімдеріне мойынсұнып барлық істерін оған тапсырған және оның тағдырына риза болған адам дінін күшейткен болады. Тәуекелді айыптайтын адам иманды айыптағаны, тәуекелшілерді сүйген адам Алла тағаланы да жақсы көреді. Тәуекелдің бастауы тәуекел еткен Алланы, оның құдіретін, әр нәрсені хикметпен басқаратын түсіну. Құл әділетті орнататын, барлық істерді реттейтін және алдын ала белгілейтін жер мен көктің қазынасы өзіне тиесілі ұлы Раббысының бар екенін түсінгенде, бұл құл құдіретті Раббысына қарайды және осының арқасында өзі де күшті болады. Алла тағаланың арқасына құл көтеріліп, жаратушыға жақындауға разы болады. Сонда құлдың ғибадаты ықыласпен атқарылып, таухиды тазарады. Мумин адамдарды жаратушысын тану арқылы таниды. Сыбағасын өзі құлшылық ететін Алладан іздейді. Адамдар бір нәрсені берді немесе бір нәрсені айырды деп оларды мақтамайды, сөкпейді. Өйткені құл Алла тағаланың әр нәрсенің қамқоршысы және беруші екеніне сенімді болады. Адамдарға Алла тағала әмір еткені үшін ғана алғыс айтады. Мұның барлығына Алла тағаланың ақылағымен ақылақтанып және оның пайғамбарының саллаллаху алейхи уассалам сүннетіне еру арқылы жетуге болады. Ей мұсылмандар, жүректеріңді дүниеден ажыратып, Аллаға тәуекел етуде табанды болыңдар. Дүниеден алыстау игі істердің бастауы, ал тәуекел ету Раббысына ұнайтын рухани күйлердің негізі. Алла тағаламен куәлік етіңдер, сөзде, істе, ақылақта және күйде оны паналаңдар. Кімде-кім Аллаға сүйеніп, оған жәрдем тілесе, ол тура жолға түседі. Аллаға күмәнданудан, оған серік қосудан, бір нәрсені қатты қалаудан немесе Аллаға қарсы келуден сақтаныңдар. Алла тағалаға жақындайтын ғибадат ет, сонда таңдаулардың қатарынан табыласың, Раббыңның сүйгеніне айналасың және оның қорғауын сезінесің. Өйткені Алла тақуалардың қамқоршысы. Имам Әш-Шарани Құдүсир өзінің ұстазы Али әл-Хауастан Құдүсир азығын ойлап ақшаны сақтап қою мақтауға тұрарлық амал ма деп сұрады. Ұстазы былай деп жауап берді: мүрит өзінің ризығы басқа ешкімнің үлесі жоқ екенін білген, азықтан басқа ештеңені сақтап қоймауы керек. Оған азықты жинап, сақтап қою рұқсат етілмейді. Оны осы іске итермелеген оның сараңдығы. Содан кейін Әш-Шарани Құдүсир, егер мүрит мұны отбасы үшін сақтаса және олардың азығы тек сол арқылы келсе, ол кезде бола ма деп сұрады. Ұстазы иә деп жауап берді. Имам Әш-Шарани Құдүсир, ал егер мүрит бұл оның отбасының сыбағасы екенін білсе, бірақ Алла оны соның қолмен жібере ме, келе ме білмесе, онда азықты жинап сақтауға бола ма деді. Оған шейх жоқ деп жауап берді. Сонда имам былай деп сұрады: ал егер Алла тағала мүритке оның отбасы тек ол арқылы ризық алатынын илхам етсе, бірақ Алла айтқан уақытқа дейін мүрит бұл ризықты алмаса, қашан келетін белгісіз болса, сол кезде азықты сақтап қоюға бола ма? Ұстазы былай деп жауап берді: ондай жағдайда ол сол уақытқа дейін азықты сақтауына немесе жұмсауына болады. Ол кезде ол отбасының ризығын сақтаушы болады. Әш-Шарани Құдүсир ұстазынан былай деп сұрайды: кей мүриттер қажетті азықсыз жыл сайын қажылыққа барады. Бұл мақтауға тұрарлық ба, әлде ұнамсыз іс пе? Ұстазы былай деп жауап береді: бұл ұнамсыз іс. Өйткені Алла тағала адамды жол азабын тартпасын. Адамдардың алдында қаражаттың жоқтығынан және оларға жүгінуге мәжбүр болып ұятқа қалмасын. Өзгелер оған азық не көлік жағынан көмектеспеген жағдайда оларға дұшпан болып кетпесін деп, қажылыққа бару үшін қаражаттың бар болуын шарт қылды. Қаражатсыз аттанған адам жоғарыда айтылған жағдайларға тап болмай қоймайтындығын бұрынғы өткен ізгілер айтып кеткен. Ал тілімен басқаларға зиян келтіргендерге мұндай сапарға шығуға тыйым салынады. Ол ұстазын тағы да мынадай сұрақ қояды: өз асымды тауып жеуім үшін қолөнер түрімен айналысқаным дұрыс па? Ұстазы былай деп жауап береді: бәрін Алла тағалаға тапсыру керек. Оның рұқсатынсыз адам өздігінен еш нәрсені таңдамаған дұрыс. Ризық адамды өзі іздеп тауып алады, ал пенде ризығын іздеп қайда барарын білмей қиналуда. Олардың бірі ризық немесе пенде тоқтап қалса, екіншісі оны іздеуге көшеді. Сондықтан түгелде ризыққа ұмтылу да жақсы іс емес. Толықтай талап қылмау да дұрыс емес. Құлдың ризығы екіге бөлінеді. Пенде күш сарп етпей-ақ келетін ризық. Ризықтың бұл түріне келер болсақ, оның соңына түсу қажет емес. Екінші, қолға түсіру үшін күш салуды қажет ететін ризық. Мұндай ризыққа талаптану абзал.